Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Жамбыл облысы әкімдігінің дене шынықтыру және спорт басқармасының ұйымдастыруымен әлем чемпионы Болат Жұмаділовтың жүлдесіне арналған бокстан жасөспірімдер арасында республикалық турнир өтті. Байрақты бәсекеде бағымыз жанды. Талдықорған қаласында өткен Азия чемпионатынан жерлестеріміз жеңіспен оралды. Жамбыл облысы әкімдігінің дене шынықтыру және спорт басқармасымен Тараз қалалық нөмір 6 бокстан облыстық мамандандырылған олимпиада жеткіншектерін даярлайтын балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің ұйымдастыруымен әлем чемпионы Болат Жұмаділовтың жүлдесіне арналған бокстан жасөспірімдер арасында республикалық турнир өтті. Қараша айының 3 мен 7 аралығында өткен жарыста еліміздің әр өңірінен келген спортшылардан бөлек командалар да бақ сынасты. Енді өзім ойлаймын, жақсы деңгейде өтіп жатыр. Қазақстанның біраз облыстарынан келіп, 7 облыстан келіп отыр. Өзбекстанның командасы қонақ ретінде келіп отыр. Енді арасында осы жарыста қатысып отқан Қазақстан чемпиондары қатысып отыр, жасөспірімдер арасында кіші жасөспірімдер. 3-ші орын алған, 2-ші орын алған Қазақстанның боксшылары өсіп жатыр. Енді бұл жарыстың енді келешекте өздеріне жақсы алға қойған мақсатына ынталандырады деп ойлаймын. Өйткені Жұмаділов сияқты ағалар сияқты болғысы келеді. Мынақта Артаев, Бақтияр Артаев сияқты олимпиада чемпиондары шыққан Жамбыл облысынан. Ермахан Ибраимов енді солар сияқты болғысы келіп, енді бәріміз де бала кезімізде сол үлкен Серік Қонақбаев ағамыз сияқты болғымыз келсе, енді бұлар да ағаларына қарап сондай боксшы болғысы келеді деп ойлаймын. Енді бұл да бір өздеріне де патриоттық сезімді оянып, осындай қазақтың туын, әнұранын әлемге паш еткізіп, әнұранын ойнатады деп сенемін жас балаларға. Болат Жұмаділов бокстан Атланта және Сидней олимпиада ойындарының күміс жүлдегері, әлем чемпионы, сондай-ақ парасат және құрмет ордендерінің иегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спортшысы. Жерлесіміздің жүлдесіне арналған дүбірлі жарыста 2004-2005 жылдар арасында туған еліміздің бірқатар облыстары мен Жамбыл облысының бірқатар аудандарынан келген және Тараз қаласының спортшылары қатысты. Мақсат жасөспірімдер ішінен талантты да дарынды спортшыларды анықтау, жас спортшылардың бойына отансүйгіштікті қалыптастыру және жастар арасында спортты кеңінен насихаттау. Ашық турнирі құтты болсын. Ашылу салтанаттарымен шын жүрегіммен барлықтарыңызды құттықтаймын. Осы турнир дәстүрлі болып жыл сайын осы жерде бәріміздің басымыз қосыла берсін. Ең басы осы бозбалалар, кішкентай балапандар, үлкен азамат болып осы Болат ағасы сияқты, біз сияқты, осы кейінгі Жамбыл өңірінен шыққан ағалар сияқты әлемнің олимпиада ойындарының жеңімпазы болуларына тілектеспін. Осындай турнирлерден әрқашанда шыңдалып спорттық шара барысында Қазақстан Республикасының спорттың дамуына үлкен үлес қосқан азаматтарды марапаттау рәсімі өтті. Еліміздің мақтанышы болған спортшы аталмыш іс-шараны ұйымдастыруға үлесін қосқандардың барлығына алғысын жеткізді. Бүгінгі осы жарысымыз құтты болсын. Балдар үлкен сабақ, спорт шеберлігін тексеруге және де дамытуға жол жасап жатқан бауырларымызға рахмет. Арамызда осы Бақтияр Тілегенов бірге олимпиадаға барған, бүгінгі күні осы спорт мектебін басқарып жатыр. Біздің бапкерлерге рахмет. Біздің бапкеріміз Феликс Тихонович Сой, сол кісіге үлкен зор денсаулық тілейміз, бақыт тілейміз. Және де осы боксты қолдап жүрген ағаларымызға рахмет. Арамызда Қайрат Шотпақов, Қарат Қасымұлы Шотпақов ағамызға арнайы рахметімізді білдіргім келеді. Бала кезімізден бізге тірек болып, қолдау көрсетіп жүргенде. Және де бүкіл халқымызға рахмет. Осы мемлекетті тұрып жатқан ағаларымызға, туыстарымызға рахмет. Бала шағаны спортқа беріп, балалар Құдай қаласа осы спорт арқасында үлкен азамат болсын деген лебіздер бар. Мектепте сабақтарын жақсы жүргізіп, жақсы тәрбие алып, үлкен азамат болсын деген лебіздер бар. Және де берекелік тілеймін, халқымыз аман болсын, осындай жарыстар бола берсін. Тек қана жақсылық тілейміз. Рахмет. Дұрыс па? Орысша айтасыз ба? Сау.
5 күнге созылған жарыстың қорытындысы бойынша Тараз қалалық нөмірі 6-шы бокстан облыстық мамандандырылған олимпиада жеткіншектерін даярлайтын балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің командасы жеңімпаз атанды. 2-ші орынды Жамбыл облысы Мерке ауданының командасы, жүлделі 3-ші орынды Тараз қалалық нөмірі 3-ші спорт мектебінің командасы иеленді. Мен бокс федерациясына рахмет айтқым келеді. Осы жарысты ұйымдастырып отқанына. Және де мен Болат ағам сияқты боксер болғым келеді. Осы жарысты ұйымдастырғанына рахмет. Осы жарыста қарсыластарыма барлығына сәттілік тілеймін. Осы жарыс маған көптен күткен жарысым болатын еді. Осы жарыста Болат Жұматұлы сияқты ағаларым сияқты олимпиада шыңын бағындырғым келеді. Осы жарыстағы барлық балаларға сәттілік тілеймін. Турнир соңында жеңімпаздарға медальдар тапсырылып, дипломдармен марапатталды. Бұған қоса ұйымдастырушылар атынан естелік сыйлықтар табысталды. Байрақты бәсекеде бағымыз жанды. Талдықорған қаласында өткен Азия чемпионатынан жерлестеріміз жеңіспен оралды. Ұлттық спорттың жекпе-жек түрінен өткен жарысқа облыс атынан 4-1 спортшы барып, барлығы да олжалық айтты. Қарашаның 2-сі мен 4 аралығында өткен чемпионатқа кіл мықтыдан кім мықтылар ғана қатысты. Облыс намысын бұл сындарда қорғаған жігіттердің барлығы да қарсыластарын айқын басымдықпен жеңе білді. Бүгінде өмірімізде жекпе-жек спорт түрі қарқынды даму үстінде. Бұған дәлел шәкірттеріміздің жеңісі дейді Нұрсұлтан Әлімқұлов. Жамбыл облысынан 4 спортшы қатысты, 4-ді де жүлделі қайтты. 1 чемпион, 1 екінші орын, 3 екінші орын. 3-ші орыннан 2 адам алды. 6 мемлекет қатысты бұл жарысқа. Қазақстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Афганистан, Россиядан келді 1 спортсмен деген сияқты. Азия бөлігінен. Жалпы жарыс жақсы өтті, үлкен деңгейде. Спортшылар 3-4 кездесуден, 2 кездесуден өткізді. Енді кімнің жаңағы қарсыластарына байланысты келген мемлекеттерден. Ұлттық спорт жекпе-жек, қазір жекпе-жек ұлттық спорт түрі болды, қазақша күрес сияқты. Қолдан келгенше осы Жамбыл облысында 4 жылдай болып қалды, развивать етіп жатқанымызға. Қазіргі енді шәкірттеріміз міне жастар осы, қазір бірінші қадам басып, Азия чемпионатына жүлдегер болып отыр. Бұлдың алдында шәкірттеріміз әлем кубогында жүлдегер болған. Ол шәкірттеріміз енді жұмысқа үйленді, жұмысқа орналасты, олар спортты қойды деген сияқты. Бұдан кейінгі шәкірттеріміз де бар. Одан кейін мынау Құдай қаласа 90 айында әлем кубогы өтеді. Әлем чемпионаты, кубок емес, әлем кубогы өтіп қойды. Әлем чемпионаты. Сол жаққа балалар дайындап отыр. Сол жақта Құдай қаласа үлкен-үлкен результаттар көрсет, жеңістерге жетсек деген қазағым туын жер біледі. Нұрсұлтан Рахметтің осы спорт түрімен айналысып жүргеніне 2 жыл болған. Бұған дейін де көптеген бәсекелерден жүлделі қайтқан. Бірақ бұл жарыстың ең шоқтығы биігі Азия чемпионаты дейді ол. Спортшы үшін ең үлкен жетістік олимпиада ойындары болса, Азия чемпионаты соған бір қадам жақындай түскенін көрсетеді. Осы Азия чемпионаты өтті, Азия чемпионатына өте жақсы дайындықта бардық. Сборларда нелерде жақсы дайындалып, бірінші алан арқасы, екінші тренерлердің арқасы осы Азия чемпионатын жеңіспен оралдық, бірінші орын алып. Енді алдыға қойған мақсатымыз алды әлем чемпионаты бар, әлем чемпионатына дайындалып, осы жекпе-жек ұлттық спорт түрінен соған дайындалып десек болар еді. Ел намысын ту еткен сайыстан оралған спортшыларымыз енді демалып алып, қайта жаттығуға кіріседі. Өйткені оларды 90 айында өтетін әлем чемпионаты күтіп тұр.